қана қазақта мынау санадан бұл ғылымның дәні бар дегенге мен шалқамнан түскен тұрмын. Бұл қалай мүмкін емес деп. Қазір 10 мыңға мен тіптен қазір сол 1 мың таба алмай отырмыз. 1 мың қазақ бар ма екен деп 10 мың емес. Сонан 100 мың тарайды. 100 мыңнан барып қазақтың болашақ нәсілі қалыптасады деген кезде мен соған біразға дейін сенбей жүрдім да. Ол мүмкін емес деп мен ішімнен солай болды. Енді қарсылық болды. Мүмкін ішімді айтпасам да мүмкін емес деп. Қазір оған көзім жетіп. Көзім жеткен сол мен тіптен ана төрелердің қазір оны қайтып ғылымды ұрпақ болады да мен Абылай хан атам рас жәндікке. Мен енді ішінен бір жаным ғана мүмкін сақталып қалатын жап тепті. Айналып келгенде олар тобықтан тұрайды. Сол сияқты қайып отырған қазір Назарбаевтан ертең үш атадан кейін Назарбаев ұрпақ қалмайды. Жоқ. Назарбаев деген фамилия жоғалып кетеді. Сол сияқты қазір көп байлардың бәрі олардың аты жөнін жоғалып кетеді. Осы ақын жазушылардың өздерінің қазір ертең көбісі жоғалады нәсілі. Осы қалу керек тарихта. Ертең зерттеңдер деп. Мен енді түсінгенім маған сізді біраз жетер жұмғанды. Сізді бір ерекше тұлға ретінде мен көрем де. Мен түсінгенім маған қазақ ұлт болып қазір әрбір қазақ қазақша сөйлейді ғой енді. Иә. Өзін қазақтың деп санайды да. Бірақ айналып келіп қарап тұрсаң қазақ емессің. Сол қазақ ұлтына ұйытқы болып тұрған сіздерден басталып жатыр ма деп ойлаймын. Әрине қай заманда болсын Құранда айтқан аз ғана топтың, еврейлердің ішінде де аз ғана топ, христианның ішінде де аз ғана топ, сол топ ол неге қазір болып тұрған мынау вайфай сияқты ғой Алла тағаланың. Солар арқылы Алла тағала сол нұрын жіберіп тұрады. Кезінде Алланың елшісі Мұхаммед пайғамбар арасында бүкіл арабтарды көтерді, рухани жаңғырды, яғни тазарды рухани бейімделді. Сөйтіп оның қасына сахабалар жиналды. Сол сахабалар қосылса кету әуе. Қазақта да қазір мына кішкентай ғана осы топ қалыптастырып, осы топ арқылы енді біз енді қазір сол екіортаға әзбәріп атамызды мына адам деген оптика. Біздің тәніміз сондай дәрежеге жету керек та. Біз кімге Алла тағала нұр беріп жатыр? Кімге оны ол біздің шаруамыз жоқ. Біз солай таңдады ма? Біз сол қызмет атқарып шығуымыз керек. Ал қалған мен қалай болады, ол не болады, ұрпағымыз қалай болады, ол Құдайдың ісі. Қазіргі жағдайда біз осыны көбейтуіміз керек. Осылай ғана бұл біз қалыптасамыз, осылай ғана біз ұлтты сақтаймыз. Яғни айналып келгенде ертең көп мына отырған қазір кәрімат болып отырған мен қазақпын, олардың бәрі нәсілдік тұрғыда жоғалады. Құран қазақтың тілі, сөзі өз мәнінде қазір пайдаланып жатқан жоқ. Мен өзімді қазақша сөйлеп жүрген жоқпын толық. Қазақша сөйлей алмаймын толық. Осы қазақша орысша сөйлеп кеткенін байқамай қаламын кейде. Иә, сол қазақша мен де толық сөйлей алмай жүрмін. Осындай жағдайда қазақ тілі әлемде ең жоғарғы жанды тілге айналады, оған келеді. Сол сияқты қазақ арқылы бүкіл әлем тазаратын болады. Осыған енді біз енді соған лайықты ұлт болу үшін әрине біздің өзімізде осындай күрес болу керек. Біздің арамызда опасыздар көп, бір арамыздың арам азғындар көп. Бұл үнемі бұндайлар келетті отырады. Біздің болан бұндай неге зиянға біздің ұрпақтарымызда ұшырайды. Онан кейін біз немере шөбелер бұл жалғасып келе береді осылай. Сондықтан біз қалай да ата дәстүріміздің бұрынғы әулие әмбелеріміздің ата бабаларының қалдырып кеткен мирастарын қалай да біз соны қазір толық болмаса да көбір болып ұрпақтарымызға қалдыруымыз керек. Біз ең болса қазір наматтық ұрпақ тәрбиелеп әлемге үлгі болуымыз керек. Сондықтан бұл жерде мен енді қазір былай болады деп айта алмаймын, енді Құдайдың ісі ғой. Бірақ біз қалай да Алладан түскен үкімі Құдай патшалығында бізде заман сондай болады. Ендігі жылдың бастап өзгере бастайды. Жақсылықтар келе бастайды. Бірақ сол жақсылықтарды бағалайтын сол оның негізі оңға саналы аз ғана болады мінекей. Қалғандарына неге сол аз ғана топ арқылы бүкіл қазаққа жақсылық керек? Өйткені ол құлда керек, құтанда керек, қызметшіде керек. Олардың бәрі шетінен бір әулие бола алмайды. Бұл жерде әулие болатын аз ғана әулиелік дәрежені меңгеретін. Сол бізге сол аз ғана топ қазір ата жолының өзі 16-ға бөлінеді. Міне 16 топқа бөлінеді ата жолының өзі. Біз қазір осының биігін мүмкіндігінше көрсетсек, ертең біздің орнымызға басқалар келеді. Бірақ онан да төмен қазір соны халық алдамас үшін біз осындай көбірек таратуымыз халқына ата жолы деген ол сендердің ғана секта деген, сендердің айтып жүргендерің ол емес. Ата жолы қазір біздермен ешқандай имамдар да, ешқандай тарихатшылар да, анау тұрған өздерінше ишандар да біздермен теңесе алмайды. Егер де соның ішінен теңесе аламыз дейтін болса, Құдай қаласа сондай шәкірттерді дайындап жатырмыз. Әзірге менің өзім қалып қалымда солармен былай
бәсекеге түсуге дайынмын да. Қазір көп сынап отыр, сен Құранды қарағатты оқи алмайсың, сен Құранды білмейсің деп, Құранды ол қарағатта оқи ма, басқа оқи ма, оның ол туралы хадистер де бар, ол туралы оның бәрін дәлел жатын, ол Құранды адам қалай бойына сіңірді, оны ашық дәлелдеу деген, Құраннан сендерге шипа және рахмет сұраймын деген. Соны Құраннан қалай шипа рахметін, қазір масхабта ең сол керемет Құран жаттан қарағат жала шықсын. Мінекі 10 шыға ма, 100 шыға ма, мен атау жалында, мен бір өзім шығу дайымын да. Көрсетейік, кез келген, мұна бір өз білмейтін, танымайтын адамдарға, соған қатып Құран оқып, соған қалай соны шипа береді, Алла тағала Құдай, егер де Құдай оған шипа берсе, онда ол енді Құранды, Құдай бәрін шешеді, Құранның онда сіңіргені. Сол сияқты келген сопылар мен тарихатшының пірлерін қалып шығарсыңдар мінекей. Мінекей, мұна біз атау жоқ, біз шығайық. Ертең осындай біз деген жүздеген шәкірттердің қазір Абай шәкәрім мектебі жалпы жұмыс істеп жатыр. Біз ақындар дайындап жатырмыз. Біздің қазіргі жазып жатқан ақындар әлі де дұрыс жетілмеген ғой. Әлі оларда дұрыс ұйқасын келтіре алмай жатыр. Әлі сөздік қорлар аз болады. Бірақ олардың ойының салмағы, оның болатқан сөздерінің құндылығы сен анау тұрған қазіргі күннен Мұхтар Шахановтардың әлдеқайда биік тұр да. Әлдеқайда Мұратханның қазір Мұхтар Шахановпен салыстыру болады. Ол ана Иран ғайыптан әлдеқайда биік тұр. Ол дүние сөздерді айтып жатқан жоқ. Адамның ішкі рухани біздің танымайтын көмесістерден хабар беріп жатыр ғой. Біз осында ертең жүздеген ақындар жазатын, мынау жазушылар қоғам құрады. Сол сияқты біз жүздеген тарихшыларды шығаруға мүмкіндік бар. Сол сияқты біз математиктер бәрін шығаруға мүмкіндік бар ғой. Қарапайым ғана қазақтың дәстүрін ұстанып, соны мына осы қазір тазалық мүмкін білесіп таққан біздің әйелдеріміз арқылы қана ауруханада өлейін деп жатқан туатындар соларға шипа болады, оған дәрі емес, тамақпенен жазып алуға болады деген кезінде соны онкологияда құдама талай айтқан. Біз осындай мүмкіндігіміз бар дегенде ол бізге үкімет рұқсат берсе, бұл болмаса болмайды деген. Енді қазір енді мына деген соны қазір дәлелдеуге болады ғой. Бірақ біздің дәлелдейтін болсақ, дәлелдеу үшін бізге оның бәрі айтып келгенде шынымен анау бір қазақтың текті азаматтарынан әйтеуір қалталы азамат демеушілік керек та, бәрі қаражат қайтып тіреледі да. Ал оны болып оған біз енді оған мүмкіншілігіміз жоқ. Қаражат туралы айтсаңыз ақша істеп отыр дейді. Иә, оған оны сұрасаң ақша істеп отыр. Сондықтан ол күтеміз, әйтеуір солардың ішінде біреулер келеді, біреуі жаман ауруға ұшырайды, біреуі басқа бәрі алып келеді Құдай. Ал шаштырады ақшасын. Бүгінгі қорытындысы сөз айтсақ, біз енді қазіргі жағдайда қияметтік сын сағатының ең бір шарттау шегіне келдік. Өйткені мына Абылай хандай бабамыз осындай қазақ халқы тығырыққа тіреген кезде Абылай ханды таққа отырып қазақтың басын біріктіріп, іш жүзін басын біз қазақ мемлекеті болып өзімізді өзіміз мына сыртқы жаулардан еліміздің жерімізді тазартып қорғадық қой. Енді сол сияқты бұл қазір тұрғыда рухани соғыс. Біздің жерімізде ешқандай соғыс болмағандай рухани тұрғыда тылсымда үлкен апат соғыс болады. Қытайдың нәсілдері шабуылдап жатыр. Қазір барлық әлемнің нәсілдердің есік ашып шабуылдап жатыр. Олардың бәрін қарсы тұратын міне аруақтар қазір көп. Мына біздің мына масқапшы тағы айды білімді қауымдар олардың бәрі жындарға айналып кетті. Яғни бұлар қуат өндіруді қойып өз ата бабалар аруақтарының бәрін тастап қойды. Яғни қарсы шығып отыр ғой. 6-шы сүре 13-ші аятта айтып кеткен сендер қабірдегілерін тастаған кәпірелдер болмаңдар деп. Яғни арамызда біздің қабірдегі ата бабасын ұрыққан кәпірлер көбейіп кетті. Кәпір көп қазір. Ондай жазушы да көп, ондай ел білушілер. Сол кәпірлердің қазір ата бабалар аруақтары қара аруаққа айналып жатыр. Енді солдың бәрін көтеру керек. Әркімге өзінің ата бабасы аруақ арқылы Құдайдың әділеттілігі, кім өз қалауын түзетпесе Алла оны түзетуші емес деген. Қазір оған сынақты Құдай бір періште жібермейді. Құдай сол өзінің аруақтарын оятады да, сол аруақтар өздерінің жазасын бере бастайды. Сол заман басталды қазір. Енді қазір Абылай хан атам таққа отырды. Тылсымда үлкен қуаныш болып жатыр. Өйткені бүкіл аруақтардың бәрі бірлігі бір қол болып соғысқа шықты. Мына Назарбаев пен Тоқаев қаласа да қаламаса да билік ел билік өзгереді. Ел билікті өзгерткен бірақ жағдай береді да, бұл жерде ата жолын, ата заң қабылдап қайтадан қабылдану керек еді. Ата дәстүр қабылдану керек еді. Біздің ата жолының мына заң тұрғысында қорғалу керек, халықты ар-ұяттан тыю керек.
арятты, аятсыздықтан тыю берген осындай заңдарсыз, бәрі қандай биліктесін, мейлі сен әбілезді алып келіп, міне Құдай бір минутта оның жанын алу құдіретті. Осыған біз келдік, ойнасақ та біраз жерге келдік. Енді бірақ нәрсе бар, бізде қазір қиямет сағатын осындай қазір арпалса берсе, осындай қарсылықты туындата берсе, кеше Лұттың, Нұхтың замандағыдай бізде бұл қазіргі біздің мына рухани осы болып жатқан әрқайсының басынан рухани апаттар, ол табиғи апаттар ауысып кетуі мүмкін. Бұл табиғи апаттар деген ол біз қазақ халқы аз ғана халықпыз, біздің оның қорымызда жоқ, біз Қытай сияқты емес, біз көп нәрселерге шығынға сұраймыз, біз үлкен бір күйзеліске түсеміз. Сондықтан осындай күйзеліске түспеу үшін, табиғи апаттардың бетін алу үшін бізге қалайда біз өзіміздің қанша қателестік тәубеге мүмкіндік болу үшін біздер не істеуіміз керек? Бірақ қазір бір ақ жолға ол мына біздің жер ошақтарымызды қорғап, біз қалайда табанымызды жерге жалғанып тәубеге келіп, әр отбасы өзі күнәден ақталып, өз отының тағдырын, өзінің ұрпақтарының болашағын қорғаған дұрыс та. Егер де әркім өзінің болашағын қорғап, тағдырын түзеп, мынау яғни текке жалғанып иә ламан лас қуатты сасық иістерді шығармай дұрыс мына иістер шығара бастаса, мұндай жағдайда Алла тағала бізге жердің көктің берекетін ашады. Біз қазақ халқы тіптен әлемге көмек беретін қарыз алмайды, керісінше әлемді түзейтін деп әлемді былай тек қана рухани тұрғыдан, біз дүние тұрғысында да әлемге көмек беріп садақа беруші елге айналамыз. Мінекей біз соған жету үшін енді қазақтың мына текті азаматтары ойланған дұрыс та. Бұл ақымақтық, мына есектіктен кітап арқалаған соны арылып, біз болашағымызды ойлайық, ертеңімізді ойлайық. Енді оған ойлану үшін енді біз бір ой жүріміз қой, біздегі дайын үлгілер бар, сол үлгілерге қарайық, соны халықтың алдына шығарайық. Сынаңыздар бізді, талқылаңыздар бізді, тексеріңіздер бізді. Біз адамдықтың аз да болса бір 10% үлгісін қазір қалыптасып, сол Абай Шәкәрім мектебін ашып, енді бұны тіптен қазір жағдайда аз да болса да сол әлемге көрсетуге де ұялмай көрсетуге мүмкіндік бар. Енді қазір біздерден осындай егер мүмкіндік халықтан осындай көмек бір болып соны жұмылдыратын болса, біз жүздеген қазір бұрынғы ағылшын мына аққу сұңқарлар дайындап, олар халықтың ең мына қазір неше түрлі 7 түрлі жазылмайтын ауру пайда болады деп отыр. Солардың кімде қандай сырқат қалай емдер, әр адамға жеке жеке соны кеңес беретін бізде сондай мамандар дайындаламыз да. Ол деген психологияның да, ол деген дәрігерлік қоғамда жоғары шегі. Денсаулықтан артық не нәрсе бар? Бірінші мына бірінші байлық қазір біз ақжаулықты да, онсаулықты да меңгеру ол біздердің өзімізге қиын болып жатыр. Қазір бірінші байлық осы денсаулықты меңгерсек, миллиардтаған ақшаны біз үнемдей аламыз. Тән саулығын айтып тән саулығын айтып сол сияқты, егер де біз қазір осы мына ақпараттық тұрда ата жолында бар білімді таратын болсақ, біз ана миллиардтаған ақшаны терроризммен күресіп жатыр болғандығын ана жалған шығынды жоюға болады. Соның өзінде біз дін деген неге? Дін міндетті түрде халықтың жақсы тұрмысына, халықтың рухани биіктеуіне, жалпы өмірдің дүние тіршілігінің мәнді болуына дін қызмет етпесе, ол тек әшейін тек өз басыммен мен құлшылық жасап жәннатта боламын деген ол секта деген сол болады. Жақсы, ойланайық.